Парламент мәжілісінің әлеуметтік даму комитеті аймақтарды аралау сапарын одан әрі жалғастыруда. Комитет төрайымы Дариға Назарбаева бастаған депутаттық топ Алматы облысына келді. Халық қалаулылары Ескелді ауданының Нұрмолда Алдабергенов ауылында болып, осындағы мәдениет ошақтарын аралады. Жергілікті тұрғындармен жүздесіп, олардың тыныс-тіршіліктерімен танысты. Бұл ауылдың атағы абыройын қарапайым еңбек адамдары шығарған. Олардың 20-сы социалистік еңбек ері атағына ие болған. Тұрғындардың қолымен жасалған игілікті істер қазірде көпшіліктің кәдесіне жарап тұр. Солардың бірі Қарлығаш балабақшасы. Бұдан 6 жыл бұрын күрделі жөндеу жүргізіліп, толықтай жаңартылған нысанда қазір 90 бүлдіршін тәрбиеленуде. Сапардың бірінші күн таныстық жұмыстармен бастаған депутаттары ертең Талдықорғандағы тіл сарайында көшпелі отырыс өткізіп, бірқатар маңызды мәселелерді талқылайтын болады. Ең біріншіден қазір мәдениет жөнінде нормативтар, заңдар, қандай өзгерістер енгізу керек, қандай толықтырулар керек, сондай сұрақтармен келіп отырмыз. Енді осы өз көздерімізбен көріп, біліп, жүздесіп азаматтармен ауылды жерлердегі. Сонда енді жақсы шешімдер қабылдасақ, жақсы болар еді.